Саламатсыңдар ма балалар? Ана тілі сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы әліпби, өтірік өлең. Бүгінгі сабақта өтірік өлеңді мәнерлеп оқисыңдар. Өлең мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қоясыңдар. Әліпбиде әріптің орын ретін анықтайсыңдар. Қайырлы таң баршаға, жаңадан міне таң атты. Сәтті болсын күніңіз, қуандырып жан-жақты. Балалар, өткен сабақта біз әліпби тақырыбын өттік. Қазақ әліпбиінде 42 әріп бар. Әліпбиде әріптің аты аталып, орын реті белгіленеді. Олай болса, әліпби өлеңін еске түсіріп көрейік. Әліпбиді біліңдер, онда жүйе қалып бар. Біздің қазақ тілінде 42 әріп бар. Әліпбидің басында А командир тұрады, басқалары қасында әріп сапын құрады. Бүгінгі тақырып әліпби деп аталады. Олай болса, өтірік өлеңді мәнерлеп бірге оқып көрейік. Сүтін сауып торғайдың, жетім тайды өсірдім. Аққу жегіп арбаға, бүкіл елді көшірдім. Ине менен жер қазып, су шығардым шөл жерге. Елекпенен құм тасып, бөгет салдым көлдерге. Балалар, өлең не туралы? Өлең мазмұны бойынша бір-біріне сұрақ қойыңдар. Өтірік өлең қазақ халқының тұрмыс салтына байланысты туған ауыз әдебиетінің көне үлгісі. Өлеңде арба сөзі кездеседі. Арба атқа жегілетін көлік түрі. Балалар, өлеңде не туралы айтылған? Өтірік өлең дегеніміз не? Олай болса, өлең мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қойыңдар. Келесі тапсырмаға назар аударамыз. Тиісті сөзді қойып, өтірік өлеңді көшіріп жаз. Мініп алып құртқа, өрмеледім бұлтқа. Алып келіп айға, көрсеттім көп жұртқа. Ал енді сурет атауларының алғашқы әрпін атап көрейік. Құрт Қ дыбысынан басталып тұр. Бұлт, мұнда Б дыбысынан басталады. Ай сөзі А дыбысынан басталады. Ал енді осы әріптердің әліпбиде нешінші орында тұрған анықтап көрейік. А дыбысы бірінші орында тұр. Б дыбысы үшінші орында тұр. Ал Қ дыбысы 15-ші орында тұр. Мақалды оқы. Өтірік өрге баспайды. Балалар, өтірік айтып ұятқа қалғанша, шындықты айтып, қатеңді мойындаған дұрыс. Төле би бабамыз былай деген: досыңа өтірік айтпа, сенімің кетер. Дұшпанға сырыңды айтпа, түбіңе жетер. Олай болса, өтірік айту ол жақсы қасиет емес. Әрқашанда шындықты айтуға үйренуіміз қажет. Өтірік өлең құрастырып көр. Экрандағы суретке мұқият назар аударамыз. Айда пісер алма, қауын пісер талда. Яғни біз өтірік өлең құрастырдық. Сен де өзің өтірік өлең құрастырып көр. Және ұстазыңа кері байланыс жасауды ұмытпа. Шығармашылық тапсырма. Үшінші жаттығу. Орнын тап ойыны. Яғни біз әр әріптің өз орнын табуымыз қажет. Мысалы, А дыбысынан кейін қандай әріп келеді? Ә. Мұнда А, Ә, Б, В өз ретімен тұр. В әрпінен кейін қандай әріпті жазамыз? Г және одан кейін Г әрпін жазамыз.
Осылайша әр әріптің өз орнын табуға көмектес. Саралау тапсырмасы. Дыбыстарды ажырат ойыны. Балалар, сендер қызыл үйге дауысты дыбыс әріптерін жинаңдар, ал көк үйге дауыссыз дыбыс әріптерін жинап көріңдер. Сендер дыбыстардың екіге бөлінетінін білесіңдер. Дауысты дыбыстар және дауыссыз дыбыстар. Олай болса, дыбыстарды ажыратып, өз үйіне орналастыр. Бүгінгі сабақ сендерге түсінікті деп ойлаймын. Сау болыңдар.